Assalamu alaikum, kalbi gozal, kevli darya, jaqsı insanlar, körsütüwimizdiñ qadırlı ıqlaspentleri. Assalamu alaikum, qadırlı tele tamaşa köyler, sizler menen assalamu alaikum, Qarağalpaqstan körsütüwi arqalı didarlasıp otırganımızdan jüda-jüda quwanışlamız. Könermeydi elge yetken jaqsılıq, qartayğanda erkeleter, mäs qılıp dep şair tärifleğenindey, jaqsılıq sonday närse, eger siz kimgedir jaqsılıq qılsañız, ol älbette öziñizge qaytadı. Ерте таңнан тилегимиз болса, жаксылыкларыңыз көп болсун. Албетте, бүгүнкү күнүңүз кеүүлү өтсүн деген тилектер менен болса, биз көрсөтүүбүздү баслайбыз. Мархамат көрүп, мазмунлу дем алыңыз. Sazın samal yadılap sözün el bilgen şair Ajinyas Qosubay ulunun her bir döretpesinin ömürümüzde asresi jaslar tärbiyesinde Ahmet Jüde ülken bolıp tabıladı. Bul dünyanın körgü adam balası degen filosofiyalık pikirlerde ilgeri sürgen 19-cı asırdın klasik şairi Ajinyas Qosubay ulunun 200 yıllığı barlıq orlarda hattekü halkaralık kölemde joharı dərəcədə ötkərilib gəlinbekte. Дұрыс айтасыз, Нұрсұлтан. Біздің де дәстүрлі сюжетіміз Ажинияс Қосыбай ұлының 200 жылдығына арнап өткерілген ләжлардың бірінен даярланды. Мархамат, біргелікті тамашалаймыз. Ажинияс Қосыбай ұлы ватан сүйушілік, мейір мұхаббат һәм достық жыршысы сипатында халқымыз кеулінен айрықша орын иелеген ұлы шайыр. Оның ісімі бай һәм дөретушілік мирасы тек қана елімізде емес, ал бүткіл Түркия халқылар арасында жоғары қадірленеді. Президентіміз тарапынан 2024 жыл 16 июльде қабыл етілген белгілі қарақалпақ шайыры һәм ойшылы Ажинияс Қосыбай ұлы туылған күнінің 200 жылдығын кеңінен белгілеу хақындағы қарардың қабыл етілуі сөзіміздің айқын көрінісі болады. Бұл қарар Ажинияс Қосыбай ұлының басып өткен өмір жолы, халықшыл ұсылдағы көп қырлы төретушілігі, жоғары тәрбиялық ахметі һәм бай мәдени дүниесін үйрену һәм үлгі сипатында халқымыз жаслар арасында кең үгіт-насихатлау бағдарындағы жұмыслардың елі де нәтижелі әмелге асырылуына үлкен дикар болды. Шайыр дөретушілігінде шын мәнісіндегі инсанилық позитивтер, ағартушылық идеялары жәмленген. Өмірі һәм дөретушілігі ұлыма инсанилық қадіретлер һәм мейір ахмет тұйғылары жоғары дәрежеде сәулеленген жетік шығармалары менен Қарақалпақ халқының рухи тұрмысының рауажлануына мінәсіп үлес қосқан төретуші сипатында қадірленеді. Қарақалпақстан Республикасы мәлімлеме кітапхана орайында ұлы шайыр Ажинияс Қосыбай ұлының туылғанлығына 200 жыл толуы мінәсібетіменен милеттің рухи байлығын дүнияға танытқан шайыр атамасында әдеби кеше шөлгенестірілді. Онда Нөкіс мемлекетлік педагогикалық институты менен Нөкіс инновациялық институтының оқытушылары һәм студенттері қатынасты. Ләжда бабамыздың өмірі һәм бай дөретушілігі хақында кең түрде атап өтілді. Хақиқатында да шайыр қосықлары арада неше жылдар өтсе де келешек әулет үшін һәр тәрбиелі рухи азық болып келмекте. Айт сен Ажиняздың қосықларынан, жыласын ярышқы бауырын кескенлер, еңресін елінен айра түскенлер, айт сен Ажиняздың қосықларынан. Құрметлі президентіміздің 258-ші қарарына мұапық Ажинияс Қосыбайұлының 200 жылдық мерекесі ЮНЕСКО-да бүткіл еліміз бойлап белгіленуіне қарар шығарылды. Осы қарарға мұапық әлдеқашан республикамызда жоғары оқу орындарында, факультетлерде, лицей һәм колледждерде, ұлыма білім беру мектептерінде, сондай-ақ еліміздегі һәр бір мекемелерде Ажинияс Қосыбайұлының 200 жылдығына бағышланған әдеби кешелер басланып кетті. Осындай әдеби кешелердің бірі Өзбекстан Республикасы Әлішер Науаи атындағы кітапхана, сонымен бірге Қарақалпақстан Республикасы бөлімі мәлімлеме орайы, сонымен бірге Ажинияс атындағы Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институтының педагогика факультеті, түркі тілдер факультетімен бірге мүлдем рухын дүнияға танытқан шайыр атамасындағы әдеби кеше болып өтпекте. Бұл әдеби кешенің өткерудегі басты мақсатымыз біріншіден Ажинияс Қосыбайұлының 200 жылдық мерекесін бүткіл еліміз бойлап белгілеу болса, екіншіден Ажиняздың тәлім тәрбиялық әдеп-икрамлық темадағы шығармалары арқылы жас әулетке тәлім тәрбие һәм рухиятын байытуға қызмет ету. Сондай-ақ ең дикарлығы Ажиняздың патриоттық темадағы шығармалары арқылы жас әулетті отанды сүюге, ұлығлауға, қадірлеуге, бірлікке, ауыз біршілікке, милеттер аралық татулықты бекемдеуге, отанды сүюге шақыру.
Ажинияз өзі жасаған замандағы шығыс әдебиеті классиклерінің шығармаларынан үлгі алып, Қарақалпақ қосып құрылысында жаңа мұхаммеслер стилін пайда етті. Өзі жасаған дәуірдегі халықтың өмірін жақсы білген, халықпенен бірге жасаған сол дәуірдегі шайырлардың ең білімлісі болғалығын дүретпелері арқалы аңлауымыз қиын емес. Ұлы шайыр Бердақ Қарғабайұлы «Естім Ажинияз сөзін» деп Ажиниязға хүрметпенен қараған, һәм оны ұстазлары қатарында көрген. Республикамыздың мәлімлеме кітапхана орайында «Инфолп Өзбекста 2024» бағдарламасы хаптелігі өткерліп атыр. Һәм ұсы хаптелікте Ажинияз Қосыбайұлының туылғанына 200 жыл болғаны мұнасебеті менен әдеби кеше өткерліп атыр. Ажинияз Қосыбайұлы һәммемізге белгілі халықтың ең ұлы шайырларының бірі есапланады. Ол үсі күнге шекем Қарақалпақ халқының мүлі үрп әдетлерін, қадыриятларын бізлерге шекем жеткізіп келген. Оның ең белгілі шығармаларынан болған «Еллерім барды», «Бозатау» поэмалар есапланады. Ажинияз Қосыбайұлының көз алды өретпелері түркмен, қазақ, қырғыз һәм басқа туысқан халықлар тарапынан де жақсы көріп оқылмақта. Біз адамгершілікке тән болған мәртлік, достына садықлық кібі жоғары позитивтерді әйне Ажинияз қосықлары арқалы және де терең аңлап жетеміз. Ләжда талантлы студенттер тарапынан шайыр дүретушілігінен атқарылған қосықлар әдеби кешенің және де сауықлы өтуіне үлес қосты. Ауыл қожалығы экономикамыздың жетекші тармақларынан саналады. Базарларымыздың толы, сондай халқымыздың ырысқы несебелі болуында, және де экспорт арқалы жақсы қосымша дәрамат табылуында, айны осы саланың рауажлануына тікелей байланысты. Дұрыс айтасыз, Нұрсұлтан, ауыл қожалығы тарауы қызметкерлерінің педаи минетінің арқасында дастарханымыз бір жыл 12 ай бойы толы болып есепланады. Сондықтан да олардың педаи минеті болса, үкіметіміз тарапынан мұнасып бақыланып тұрды. Айқатында да Еліқала районынан тайырланған сюжетіміздің бүгінгі санында да айны ұсы тарауды рауыжландыру бағдарында жемізді минет етіп адырған замаласымыз аққында сөз етіледі. Мархамат. Республикамыздың құбыласында жайласқан Еліқала районы тек қана ескінің көзін көрген тарихи мәдени естеліклері менен емес, ал аграр тарау жерменен тілескен дихан һәм бағманлары менен де белгілі. Міне ұсындай инсанлардың бірі Алым Сейтімбетов. Алым Сейтімбетов Ташкент ауыл қожалығы институтында білім алып, районда ұсы тарауға таяр қанеге болып келді. Ілімпаз агроном қанегелігі бойынша бірнеше дихан фермер қожалықларында, агросанат комбинатларында және басқа да көплеген жауапкершілікті лауазымдарда жұмыс алып барды. Ол бүгінгі күнде Еліқала алтын талшығы кластері жауапкершілігі шекленген жәмиетінде агроном вазипасын мінсіз атқарып келмекте. Халқымыз үшін мол зират жинауда һәм бәлент қырман жаратуда үлкен үлес қоспақта. Атап айтқанда, ол бүгінгі күнде өз егісілік майданларында заманауи техника һәм үскенелерден нәтижелі пайдаланған халда ақ алтын һәм бидай өнімдерін және миуи овыш һәм палыз егірлерін жетістірмекте. Әхметлісі, бұнда ілім, әмелият һәм теория және заманауи техникаларды қолдану Алым Сейтімбетовтың үлкен жемісі болмақта. Елде болса ерніңе тиеді дегеніндей, агроном ағаның район халқына, мәхәллелестеріне де пайдасы тимекте. Және ол басқарған жауапкершілігі шекленген жәмиетте жергілікті 30-дан аслам бұқаралар жұмыспенен тәмінленген. Мен яшлығымнан dehqonchilik, qishloq xo'jayligi sohasiga qiziqqanman. 79-83 yillarda qishloq xo'jaligi texnikumini tugatganman. Shundan keyin qishloq xo'jayligi sohasida ishlab kelyapman. Mamlakatimiz xalqining ana shu butun dasturxoni to'kin bo'lishi qishloq xo'jaligi, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga bog'liq. Bizning tuproq iqlim sharoitimizda asosiy oziq-ovqat ekin va g'allachilikda sentyabr oyida eksa
cüda makul bolar. Yani şu yani şu Galla Meydanımız 5. sentyabrda ekilgen bala hesaplanadı. Bu keç küzü geçe tüplap kışke tınım devriye tüplap ötüş gerek. Şunda hasıllarımız yukarı boladı. Köp hasıldarlıkını aşırışta mineral oğutlar, mahalli oğutlar, töylerini asasen şüdyar asıga birsek, yani şu oğutların özleştirişi yakışı olup hasıldarlıkımız yukarı boladı. Yani şu Fermir Kocar gibi misal da etediyen bulsak, 100 hektar maydanca kısa kocar ekemiz, şundan 30 hektar maydanca galla, 60 hektar küzgü buğday, sebze ot ekirler, kartuşke, şimdi 5 hektar maydanda yengi bağımız, 3 hektar maydanda yengiden üzümüze teşkil kılgamız. Hazır gününde gallarımız toluk ünüp çıkıp tuplaş bazasıda başlanmakta. Paktamız hem birinci yığım terim işler bulup durdu. Paktaçılıkta esası itibarını şu kengi peytlerde hürmetli prezidentimizin ilim bilen ameliyatını birge alıp barış tuğsayı tapşırıkları şu alımlar, mutakassislerinin fikirler bilen birgelikten şu delede yıkılatına işimizin ilim bilen bağlı yukarı hazır alışımız gerek. Yani bir harici Hıtay devletten 10% maydanga hürmetli prezidentimizin karar bilen 10% maydanga Respublika boyunca harici nevlen ekşi tapışırgı buldu. Yani biz yani şu tümlerimiz mükayasında yani şu harici Hıtay uruğu çiğit ekildi. Yani şu ekilgen hazır günde bir terimde hasıl dağlık yukarı bulup 35-40 sentimetreden hazır vermekte. Fermir Kocaeli'mizde 30'dan artık işçiler, çünkü ilk mevsimi yazgi mevsimde koşumça revüçte 20-30 yana işçi iş bilen temelliğimiz. Kengi illerde pakta hasılını yıkıştırıp alışta, pakta teriş maşinaya itibar karartılmakta. Yani şu tümenimizden iki de yengiden pakta maşina Hıtay Respublikası'ndan alıp gelindi. Hazır günde pahtanın hasılını, yeşil hasılını maşinelerde teriş işleri alıp varmakta. Kısa kocalığın sahasını rivajlandırışta esasi teknike bilen işlenen hem iş. Yani şu Fermir Kocaeli'mizde bir de haydov traktörü, iki de çapık traktörü, katalarlı işlev bir iş, çikit iş silkeleri, hem de taş teknikelerimiz mevcut. Kısa kocalığı ekillerden yukarı hasıl yetiştirirse, son güpetlerden inovasyonu için giriş gerek kısa kocalığı. Cümleden hazır günde pahtanın, kozanın tamçılap sugarış. Şimdi Galla Meydanı yağmurlaş sugarış sularından faydalanış. Suunu tecaş. Aynı kısa hazırlıklı su taktı şeraitte suunu tecaş iktisat kılış. Şimdi köprak iktisat kılıp köprak daramat alışımız gerek var. Bizde hemen 10 hektar maydanda Galla'mız 2021 yılda yağmurlaş sugarış çağrı kılıngan. Şundan beri şu Galla'nın yağmurlaş sugarış gelemez. Alım Сейтімбетов та бүгін республикамыздағы тарау қызметкерлері де жақсы таниды. Әсіресе район халқы оны агроном аға деп құрметпенен тілге алады. Біз Алымбай аға білен қарайып 35 жылдан бері бірге ішлеп келеатқан болсақ, оны өз кәсіпінің педагогы, шүкір білімлі, тәжірибелі мұтахасис, адалатлы рахбар, сәмімі инсан сұпатыда танимын. Hammamizga ma'lum, respublikamiz mustaqilligining dastlabki yillarida qishloq xo'jaligida texnika, mineral o'g'it, iqtisodiy ketishmovchilik kabi qiyinchiliklar bo'lib o'tdi. Ana shu qiyinchiliklar davrida ham sabr-bardosh bilan, chidam bilan o'z kasbiga sodiq qolib, hozirgacha shu sohada ishlab, el-yurt hukumat oldida hurmat va e'tibor qozonib kelmoqda. U xo'jalikda oliy ta'lim bilim yurtini bitirib kelgandan keyin Xo'jalikda bo'lim agronomligidan ish boshlab, ish xo'jalikda bosh agronom, tuman qishloq xo'jaligi bo'limida bosh agronom va tuman qishloq xo'jaligi bo'limida boshliq lavozimlarida ishlab, tumanda qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarishda o'zining munosib hissalarini qo'shib kelmoqda. Ana shu tinimsiz mehnatlar ro'yobi sifatida bu yil mustaqillik bayrami arafasida Alimbay aka hukumatimiz tomonidan Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan qishloq xo'jalik xodimi unvoni bilan mukofotlandi. Hukumatimiz rahbarlarining ushbu mukofoti bir tomondan halol mehnatkash insonni mehnatini qadrlash bo'lsa, ikkinchi tomondan sohaga kirib kelayotgan yosh mutaxassislarni ruhlantirib, sohaga bo'lgan e'tiborni kuchaytirishda, qishloq xo'jalik sohasini rivojlantirishda katta ahamiyatga ega deb hisoblayman.
Агроном Алым Сейтімбетов һәр істе район халқына, әсіресе ауыл қожалығы тарауы қызметкерлеріне үлгі болып келмекте. Өзбекстан Республикасы мемлекетлі қарисіздігіміздің 33 жылығы байрамы мүнәсібеті менен Алым Сейтімбетов Қарғалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесі президиумы қарары менен Қарғалпақстан Республикасына минеті сіңген ауыл қожалығы қызметкері құрметлі атағы менен сыйлықланды. İnsan kadri ulanagan yurtta evvela Allah'a şükür yurtumuz tınç. Memleketimizde ne? Hürmetli yurtbaşımız başlığı da kaysı sahada bulunsun tedbirkarlık mı? Kaysı sahada işlemezse iş. Kette imkanetler yaratılgen. Ailelerge, sahalarge, fen, ilim, medisine, sport, aynısı yaşlarga itibar verilmekte. Yani şimdi yurtta yaşayatkenimden fakirlenemem. Hazır cüde kette imkanatlar var. Hemen sahada. Talim sahasını alayım bu sene yaşlarga terbiye veriş. Mektep geçe talim sahası da. Sağlıkını saklaş. Aynısı kışlak hocayı sahası da. Hürmetli prezidentimiz tamamından çıkarılan kararlar. Kışlak hocalığını ruhajlantırışke. Sahanı ruhajlantırışke. Kışlak hocalık ikililerden anladığın hastalıklarını aşırışke. Bilim inovasyonlarını yolga koyuş, ilm bilen ameliyatını birge alıp barış, yaş kadrlarını tayarlaş, işlerge kette itibar karatılmakta. Köp yıllık mehnetlerini hesabge alıp, hürmetli unvan bilen takdirden geniken, ben evvela bütün halkımızdan, yani şu yılbaşçılarımızdan öz millet açılığımı bildiremen, yani şu benim kılgan mehnetlerimi bütün halkımızın mehnet deyip bilemen, bütün halkımızda kışlak hoca sahası kadınlar gebilegen unvan deyip bilemen. Кіші пейіл, жоғары инсани пазилетлерге ие инсан Алым Сейтімбетовтың шаңарағы өзі жасап атырған мәхәлледегі үлгілі шаңарақлардың бірі. Безентлері де әке жолын давам етіп, фермер қожалығында ісілеп атыр. Әлбетте, үлгілі шаңарақ иесінің алдағы уақытларда да жетіскерлікке ерісуіне сенеміз. Бизди дастурхан атрафында енді ғана тамашалауға отырған барлық замандастарымызға шағымлы іштейтіліп, ассалому алейкум Қарғалбақстан көрсетуінің бүгінгі санын давам еттіреміз. Әлбетте, Нұрсұлтан, көрсетуімізден тұрақлы түрде орын алған Гауһар сөзлер рубрикасы бар. Ал бұл рубрикамыз арқалы болса, біз тілімізде онша ұшыраса бермейтұғын наяти сөздерді үйреніп келмектеміз. Мархамат айзе. Мархамат, біргелікте Гауһар сөзлер рубрикасын тамашалаймыз. Тақуа сөзі бар, шешен, көпті көрген, көпті білген. Сен жассаң, сөзіңе қарағанда тақуа қарысаң. Төлепберген, Қайыпбергенов. Тақуалық, шешенлік, сөзі барлық. Тал жіңішке жапырақлы, майысқақ бұтақлы ағаштың бір түрі. 50 жаста шаршадым ба, талдым ба? 100 жылдық өмірі бар, талдың да. Тілеу берген Жумамратов. Талампай, талантараж. Жалпылдақлары болып, талампай етіп кетпесін тағы, деді Мадияр. Шаудырбай Сейтов. Талас. Белгілі бір мәселе жөнінде айтыс, тартыс, ерегіс. Бәхәргі егіске су жетпеді, су таласы жәнжеллерін пітпеді. Әмет Шамуратов. Елімізде ілім білімлендіру тарауында айрықша дұққат ітібар қаратылған. Әмді ілімі зертілеу жұмыслан әмелге асыраман деген замаласарымыз үшін, яғни сұрт еллерді зертілеу ғыламан деген замаласарымыз үшін барлық мүмкәнетлер жаратылғанан, бұл беріліп атырған мүмкәнетлерден үнемлі пайдаланып атырған
зерттеушілер, ілімпаздар арамызда талай ғана. Дұрыс айтасыз, бізде яғни саяхатқа басылған ілім рубрикасы бар. Бұл рубрика арқалы болса, біз ілім жолында саяхат етуге мұясар болып отырған замандасларымыз хақында сөз етіледі бұл рубрикамызда. Олай болса, саяхатқа басылған ілім рубрикасын нәубетті береміз. Мархабат. Біргелікте көрейік. Саяхатқа басылған ілім рубрикасындағы нәубеттегі сөйлесіміз Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университетінің шет тілдер факультеті 3-ші курс студенті Тумарис Салиева. Тумарис Германия мемлекетінде жазғы демалыс күндерін өткеріп келген. Келім Тумарис дәсілеп, сол Work and Travel бағдарламасы арқылы барған екен, сол бағдарлама хақында сөйлесімізді басласақ. Work and Travel бағдарламасы бұл жазғы демалыс уақытларында кеулі өткеру үшін Германия мемлекетіне барып келу болып есепланады. Мен дәсіп өзім 2023 жылы оқуға кіргеннен кейін бұл бағдарламаны университетіміздің халықаралық бөлімінің үгіт-насихаттары арқылы хабар тапқанбыз. Хам бұл бойынша қызығып неміс тілін үйренуді басладым. 5 ай дауымында неміс тілінің басланғыш бөлімін үйреніп, 2023 жылы жазғы демалыста Германия мемлекетіне кеткенмін. Маған жүді ұнаған, Германияға барып, жұмыс істеп, немістермен бірге істесіп, бұл ұнаған, һәм кейінгі жылда 2024 жылы баруға мұясар болдық. Басқа мемлекетлерден де өзіңіз қатары жасылар болған болса керек, достар арттырдыңыз ба? Біздер жұмыс дауамында бірге достар арттырғанбыз көплеген. Мысалы үшін айтатын болсақ, Индиядан, Қырғызстан, яғни мемлекетінен бар еді. Қырғызстан, Қазақстан, һәм Өзбекстан Республикасының басқа олайтларынан өзімізбен тең жасылармен бірге жұмыс істегенбіз. Көпшілік сұрт мемлекетлерге барған жасыларменен сөйбетлескенімізде, сол Европа мемлекетлерінің тарихи, мәдени орынларында, яғни әр түрлі қалаларында болғанлығын айтады. Сіз де Германияға сапарыңыз дауамында басқа да Европа мемлекетлеріне саяхат еткен болсаңыз керек. Әлбетте, біздер бірге достарымызбенен жұмыстағы басқа елдің адамларымен біргелікте Европаның басқа қалаларына айлануға барғанбыз, саяхат қылуға. Біріншіден, біздер Франция мемлекетіне барғанбыз, ол жерде Париж дүние жүзіне танылып болған Эйфельді көргенбіз. Хан Швейцария мемлекетінде болғанбыз. Ол жердің Швейцариясының табиаты біздерге жүді қатты ұнаған. Кейін Австрияға барғанбыз, музейлерге саяхат еткенбіз. Мен таң қалдырған нәрсе бұл Германияда хаммен нәрсе өз уақытында болуы. Біздердің пайдаланатын, әрдайымға пайдаланып жүрген транспорт, яғни пойызлары өз уақытында кешіктірмей, уақытында келеді. Хам біздер азымыз кешігіп, 2-3 минут кешігіп қалған уақытларымыз болып, сол пойыздан қап кетіп, көшеде күттіруімізге, 1-2 сағат дауымында күтуімізге тұр келген. Хам ең қызық жері бұл Швейцарияға барған күніміз еді. Бұнда Европа мемлекетінің біздер сол пойыздардың билеттері бірдей ойлағанбыз. Европа бойлап жүреміз деп ойладық сол билетпен, бірақ ол тек қана Германияға өтетін билет болған. Хам біздер Швейцарияға кіруіміз кіріп барған кезімізде бізге сол билет өтпей тұрған хақында айтқан, хам біздер не қыларымызды білмей қалғанбыз. Хам сол жерде Швейцарияға енді кірдік деген кезде біздерді пойыздан түсіріп жіберген. Елімізде біз жасыларға көптеген имканияттар жаратылып жатыр. Мысалы үшін айтатын болсақ, университетіміздің бізге берген бұл имканияттан пайдаланған халда біз шетелді көруге мұясар болғанбыз. Хам осындай имканият жаратып беріп қойған басшыларымызға көп рахметлер айтамыз. Енді Тумарис, Германия мемлекеті ұнады деп отырсыз. Қайсы тарапымен ұнады сізге? Ең бірінші маған ұнаған тарапы ол адамдардың мейірімді, һәм әрдайым жәрдем сұрасаң жәрдем береді. Оның Германия мемлекетінің табиаты жасыл, һәм гүлдерге жүді бай. Адамдарынан біз мысалы мәнзілде адасқан уақытларымыз болған, һәм сол кезде біздер жәрдем сұрасақ қолымнан келгенше жәрдем беріп көрсетіп жіберіп, ямаса өзілері апарып
koyan. Келешекте Германияда я болса Европа мамлекетлеринде окууңузду давам эттирүү ниетиңиз барбы? Албетте, мен азыр 3-чү курс талабасымын. Ам менде жана бир имканият бар, Work and Travel багдарламасы менен Германияга баруу үчүн, ам ошо окуу жылы давамында жана биздер со Work and Travel багдарламасы менен бармакчыбыз. Ам 4-чү курсту бүткөрүп болгондон соң магистр окуу ниетим бар. Tumaris elbette niyetiniz, şoldasınız bolsun. Aldağı okularda hem jumslarda tavsılar dileyimiz. Azizler, kursetimiz devam etedi. Azizler, tanışlık en ülken baylıq. Elimizden tanışlığın saklauda, işke isler uyumları, hizmetkerlerinin atkaratığın vazifası oğa da ülken. Сайтасыз, бухаралардың низамлы хукук һәм мәплерин қорғау, җәмәгатьлек тәртипне саклауда, және дә тарау хезмәтләренең миннәте үз алдына булып сапланады. Солыктан да халкыбыз оларды айрықша хөрмәт итәде. Айхатында да Мойнақ районыннан таярланган Жұртым Жамалы рубрикасының бүгенге санында тарау пидаисы хакында сөз етиледі. Мархамат, бергәлекте тамашалайбыз. Халқымыздың тынышлығын һәм абадан тұрмысын тәмилеу, жинаятшылық һәм құқық бұзарлыққа қарсы күресу, жәмиетлік тәртіпті сақлау һәм қауіпсіздікті тәмилеу әһәмиетті өлшемдерден саналады. Сондықтан да соңғы жылдары елімізде жұртбасшымыздың басшылығында ішкі істер ұйымдарының жұмыс нәтижелілігін бұдан былай да арттыру, ішкі істер ұйымдарын инсаниялық һәм халықшыл системаға айландыру, тарауда ашық айдынлық һәм жариялылық орталығын күшейту, бұл жолда аянбай минет етіп отырған тарау қызметкерлерін қолдап-қуаттау мәселелеріне мемлекеттік дәрежеде ітибар қаратылмақта. Үкіметіміз тарапынан білдіріліп отырған жоғары сенімді ақлау жолында ішкі істер органдары қызметкерлері тарапынан Менде өз уазипасына жауапкершілік пенен қарап, шынайатшылық һәм құқық бұзарлықлардың алдын алуда белсенділік көрсетіп келгендері көпшілікті құрайды. Міне, сондай қызметкерлердің бірі Мойнақ районы ішкі істер бөлімі басшылығының орынбасары подполковник Арыфжан Қасимов. Мектепті жақсы бағаларға бітірген Арыфжан жасылайынан бастап ішкі істер ұйымдарында қызмет етуге қызыққан. 2009 жылы дәстүрлі қызметін Төрткүл районы ішкі істер бөлімінде бастаған ол, 15 жылдан астам қызметі дауамында жақсы тәжірибеге ие болып, 2022 жылдан бастап республикамыздың ең шеткі районларының бірі Мойнақ районында дауам еттіріп келмекте. Мен 2009 yılları Özbekistan Respublikası İçki İşler Vazirliğinin akademiyasında tinglovchi bo'lganman. Xizmat ish faoliyatimni 2009 yıl Qoraqalpog'iston Respublikası To'rtko'l tumani İçki İşler bo'limida profilaktika inspektori lavozimidan boshlaganman. To'rtko'l tumanida 2 yıl profilaktika inspektori lavozimida ishlab, 2011 yılı Amudaryo tumani İçki İşler bo'limida profilaktika inspektori bo'lib ishlaganman. U yerda 2015 yıldan 2022 yilgacha Hukuk Buzarlıklar Profilaktikası Bölünmesi başlığı lavazımıda hizmet alıp vardım. 2022 yılının Ağustos ayında Respublikamızın Çekke Tumanı bulmuş Mойнақ Tumanı da Mойнақ Tumanı İçki İşler Bölümü başlığı orınbasarı Cemaat Hapsizliği Hizmeti başlığı lavazımıda tayinlandım. Ben bu yerde hazır hükümde 2 yıldan aşık hizmet alıp varmaktamam. Tuğuluk Özken Tumanı bilen Mойнақ Tumanı aralığı 300 kilometre uzaklıkta bulsakam Menga hech qanday ish faoliyatimda to'sqinlik bo'lmadi. Sababi men o'z kasbimni yaxshi ko'rib, xalqimga, prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilishda qasamiyat qilganmiz. Bugungi kunda Mойнақ tumani ichki ishlar bo'limi shaxsiy tarkibi bilan tumanimizda jinoyatchilik va huquq buzarlikning oldini olishda keng qamrovli profilaktik ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Әлбетте, еліміз тынышлығының тұрақтылығын тәмилеуде ішкі істер ұйымдары қызметкерлерінің атқаратуын орны салмақлы. Сондықтан да оларға халқымыз тынышлық сақшылары деп те тәрип береді. Қаһарманымыз Арыфжан Қасимов республикамыздың қайсы аймағында қызмет етсе де өзінің минет сүйгішілігі, пидайлығы менен көзге тасланады. Мен 2011 жылдан бастап ішкі істер ұйымында қызмет етіп отырмын. Мойнақ районы ішкі істер бөлім басшылығының орынбасары
Kasimp Arıcan 2022 yıl Ağustos ayında Moynak rayonuna geldi. Sonra Ağustos ayından başlayıp birge jumıs istep atırmız. Bu insan da aytatın bolsam, jumıs barısında İçki İşler Bölümü basılığı tarafından, İçki İşler Ministerliği tarafından berilgen tapsırmalardı öz vaqtında orınlap, kızmetkerlerdi öz vaqtında şörkemleştirip, kızmetkerler tarafından islenuwi mümkün bolgan jumıslardı özünün iskerligimen uyumdastırıp baradı. Ol insan jumıs barısında katty qolup bolgan menen de jumıstan tışkarı vaqtlarda ağa ine bolup birge oynap kulüp jumıs alıp baradı. Бүгінгі күнде ішкі істер ұйымларын заман талаптарына жауап беретұғын халықшыл структураға айландыру мақсатында тікелей жұрт басшымыздың басшылығы менен кең көлемді жұмыстар қолға алынған. Соның менен бірге жұмыс нәтижелілігін арттыру үшін қызметкерлер де әр тарапымен қолдап-қуатланып келінбекте. Әлбетте, бұл өз нәтижесінде тынышлық сақшыларының өз уазипасына болған жауапкершілігін арттыра береді. Көрсетуімізде әдеттегідей мейманымыз бар. Ерте таңнан студиямызға жетіп келді. Таныстырып өтемін. Әмет Бақсы атындағы 12-ші санлы балалар музыка һәм көркем өнер мектебі оқытушысы Жырау Тілеуніяз Жұманиязова. Ассаламу алейкум. Ерте таңнан студиямызға қош келіпсіз. Келу кепетлаңыз қандай ерте таңнан? Жақсы. Мінекей Өзбекстан мәдениет министрлігі ЮНЕСКО менен біргелікте әйемгі қобыз саз аспабы һәм жыраушылық өнеріне бағышланып 21-27 октябрь күндері аралығында пайтақтымызда семинар өткерілмекте. Енді дәстүрлі сәубетімізді осы семинар хақында басласақ, сіз де бұл семинарға қатынасып атырсыз ба, және де мақсаты қандай бұл семинардың? Әлбетте, бұл семинарда қатынасып отырмын. Бұл семинарда қатынасып отқаныма күте қуаншылымын. Семинарды ұстаз Бақберген Сырымбет алып бармақта қарылпа халық жырауы. Бұл семинардың басты мақсаты жыраушылық һәм жыраушылық өнерін һәм қобыз саз аспабын ЮНЕСКО-ның репрезентатив бөліміне кіргізу һәм де жыраушылық өнерін атқарушылық шеберліктерін қайта ислеп, қобыз саз аспабын әйемгі дәстүрі соғылу ұсынларын алып бару. Үлкен ұстазларыңызбен біргелікте қатынасып отырмыз семинарға деп сөзіңіздің барысында айтып өттіңіз. Бұл сізге үлкен тәжірибе болып отырған болса керек семинар. Әлбетте, бұл үлкен тәжірибе береді адамға. Семинар қобыз саз аспабын һәм де жыраушылық өнерін атқару ұсынларын һәм де жыраулардың келешекке жеткеру, қобыз саз аспабы мен жыраушылық өнерін келешекке жеткеру һәм де жыраушылық өнерінің қыр-сырларын үйрену. Қырлы сырларын үйрену. Жақсы. Ерте таңнан сол ықыласмендлерімізге Қарақалпақ халқының қаһармандық, батырлық дастанларынан үзінділер, яғни жырларды атқарып берсеңіз. Қандай дастан жыр атқарасыз? Алпамыс дастанынан үзінді атқарып берсем. Мархамат. Әне сонда қара жан, қара атының үстіне мініп тұрып шүдейді, қара ат сыра жүрмейді. Кейін-кейін шегініп, төрт аяқлап тебініп, алып қашпаға қайын бола берді. Сонда қара жан, әр уағыт қошемен тұрсам жүретін еді, атқа бір қошемен тұрып көрейін деп, мақпалдан сайлап торба әлдім, кішміштен сайлап жем бердім. Жеміңді қашан кем бердім, не көрдің қарағат, не көрдің деп 5-6 ауыз сөз сөйлеп тұрған ұсайды ау.
Шақсы атқарылу болды, мінетажыңыз білдіреміз. Әлбетте, хауазыңыз жаңылай берсін дейміз. Айзер, біздер тілеу нияз, яғни мейманымыздың жетіскерліклері, сонда ол жас болуына қарамастан, оқытушы болып, іскерлік көрсетіп атырыпты. Оның іс-тәжірибелерімен көрсетуіміз барысында сіздерменен бөлісеміз, ал хазір болса, рәң-бәрәң сюжетлер, рубрикаларменен көрсетуімізді давам етеміз. Елімізде барлық тараулар сияқты милі ол көркем өнер болсын, милі ол жыраушылық өнер болсын, барлық тарауларға үлкен ітібар қаратылмақта. Сондай мүмкіниеті шексіз десек асыра айтқан болмаймыз. Тараулардың бірі бұл спорт тарауы болып табылады. Һәм бұл спорт тарауында беріліп отырған мүмкіниетлерден болса, замандастарымыз, спортшыларымыз үнемі пайдаланып, жаһан ареналарында үлкен жетістіктерге ерісіп отырды. Әлбетте, қазіргі яғни сюжетіміз болса, айны спорт тарауынан даярланды. Мархамат, біргелікте тамашалаймыз. Соңғы жылдары елімізде спортты раважландыру, халқымыз әсіресе жасылардың тұрақлы шұғылануы үшін қолайлы шарайтлар жаратылып, бұл үсілер мәмлекетлік сиясат дәрежесіне көтерілген. Республикамызда спорттың бір қатар түрлерін, соның ішінде футболды раважландыру бағдарында көлемлі жұмыслар алып барылып адыр. Әсіресе Арал футбол клубының шөлкемлестірілуі, міне ұсы спорт түріне қызығушы ықласпентлердің де санының артуына қызмет етпекте. 2023 жылы дүзілген Арал қызлар футбол командасы Өзбекстан бірінші лигасында мүнәсіп қатнасып келмекте. Қызларымыз дәстепкі мәусімде, яғни 2023 жылы Өзбекстан көлемінде күшілі екенлігін көрсетуге әрекет етіп, лига ойынларын 4-ші орынменен жұмақлаған болса, биылғы мәусімде тәжірибесін арттырып, өзлерінің бірі-бірінен қызықлы ойынлары арқылы 2-ші орынды иеледі. Әлбетте, бұл нәтижелерді қолға кіргізуде ең дәстеп спортшыларымызға жаратылған шарайтылар, соның менен бірге тренерлердің де минеті бар. Қызлар клубымыз тәшкіл топканыға 2 ел болды. Бірінші елі қызларымыз Өзбекстан чемпионаты әйелдер бірінші лигасында фақырлы 4-ші орынды қолға кірттік. Өткен елгіге қарағанда бұл қызларымызды шарайты ем яқшы болды. Клуб рахбариятлары бізге Қаралпасын футбол ассоциациясы, Арал клубы директорлары көпләп ярдамлар қылды қолдан келгенше. Бұл шарайтларымыз зор, яқшы болғанлығы
tamamlama biz bu yıl mana ikinci orunu aldık. Oylaymız ki Xudo xolasa keyingi yil bundan ham yaxshi natija ko'rsatib Superligaga chiqamiz, birinchi o'rinni olamiz degan niyatimiz bor. Keyin 2023 yil Aral Women klubimiz tashkil topgan paytda seleksiya ishlari olib borildi. 90 ga yaqin, 100 ga yaqin qizlar seleksiya qilib, uning ichidan 20 ta qizni oldik, eng yaxshi qizlarimizdan. Buning ichida Amudaryo tumani, Nukus shahri, Xo'jayli tumani, Qarauzak, Taxtako'pir, Nukus rayon, shu Qoraqalpog'iston terma jamoasi qilib klubimizga klubni shakllantirdik. Hozirgi kunda Olimpiyskiy mana stadionimizda mashg'ulotlarni olib bormoqdamiz. Sharoitlar o'tgan yilgidan bu yil ancha yaxshi. Shu klubimiz rahbariyatiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xudo xolasa keyingi yil bundan ham yaxshi natija qilib Superligaga chiqish niyatimiz bor. Endi bundan keyin qo'ldan kelgancha Superligaga chiqib yaxshi natija ko'rsatib, o'tgan yilgidan bu yilga mana muxlislarimiz ham ko'paydi, qizlarimizni. Shularni Xudo xolasa xursandchilik qilishga harakat qilamiz, ularni xursand qilishga, keyingi yil Superligaga chiqishga astoydin harakat qilamiz. Futbol komandalik o'yin. Onda har bir futbolchidan o'zine bo'lgan senim, shaqqanlik talab etiladi. Sondayoq trenerning bergan ko'rsatmasinda o'z vaqtinda o'rinlov sportchining alg'a qaray ilgirlovine xizmat etadi. Aral qizlar komandasi a'zolari ichinda de o'zining shebir o'yinlari bilan ajralib turadiganlari ko'pchilikni quraydi. Men o'sha futbol komandada o'ynab o'tirgan ham 2-yil bo'lib o'tirdi. Oldingi 1-yil 4-chi o'rinda olgan bo'lsak, bu yil 2-chi o'rinda olgan miyassar bo'ldik. Bularning barligi eng birinchi trenerlarimizning minneti, ikkinchidan qizlarimizning harakatiga bog'liq minneti bo'lib o'tir. Keyingi yillarda Superligaga chiqib, bundan da yaxshi natijalarga erishamiz deb oldimizga ulkan maqsad qo'ydik. Futbolda sportchilar bir-birini tushunmay, to'pni o'z vaqtida komanda a'zosiga bermasa, qarshilas to'pga iyilik yetib ketib natijaga kere ta'sir etishi mumkin. Sonliqdan da shinqular barisida har bir sportchining mine usi tariflari, ya'ni to'pni boshqaruvi ham uni sezuvi, shaqqanligi sondayoq yepshilligini arttirib boruvga trenerlari tarafidan bosli e'tibor qaratiladi. 10 yildan beri mana shu futbol bilan shug'ullanib kelaman. Bizning komandamiz tuzilganiga 2 yil bo'lyapti mana. Aral komandasi 2 yildan beri o'z faoliyatini olib boryapti. Undan oldin 40 qiz komandasi bo'lgan bizda. Biz 40 qiz komandasida o'ynab kelganmiz. 2014 yildan beri 40 qiz komandasida o'ynab, shunaqa faoliyat olib boryapmiz. Qizlarimiz yaxshi o'ynab, yaxshi natija ko'rsatyapti. O'tgan yil 1-chi ligada, O'zbekiston 1-chi ligasida 4-chi o'rin olganmiz. 1-chi yil qatnashib 4-chi o'rin olganmiz. Bu yil natijamiz yaxshi. O'zbekistonda 1-chi ligasida 2-chi o'rinni qo'lga kiritdik. Shu paytgacha bo'lgan o'yinlarda Andijon, Samarqand, Surxon komandalari bilan raqobatdosh bo'lib, ular bilan teng kuchlarda o'yin olib borib, o'yinlarimiz ancha qiyin kechdi, lekin shu qiyinchiliklarga qaramasdan qizlarimiz yaxshi natijaga erishib, mana Xudoga shukr 2-chi o'rinni oldik. Keyingi yil bundan da yaxshi natija ko'rsatib, 1-chi ligada 1-chi o'rin olib, Superligaga chiqishga harakat qilamiz. Алдына Өзбекстан Суперлигасында қатынасуды мақсат еткен Арал қызлар футбол командасы келесі маусымда және де қызықты ойындары һәм нәтижелері менен ықласпентлердің алғысына миясар болу ниетінде. Әлбетте жас спортшы қызларымыздың ниеті жолдасы болуын тілеп, келешекте жоғары лигаларда өзлерінің шебер ойындары менен мұнасып қатынасуын қалаймыз. Өнерлінің өзегі талмас, өнерді үйрен де жирен. Өнерлінің қолы гүл. Ұлыма өнер ақында айта берсек, даналық сөздер жүді көп. Арамызда сондай замандастарымыз бар. Олардың 10 бармағынан өнер тамған һәм сол арқалы олар шаңырағына қосымша дарамат та кіртіп отырды. Дұрыс айтасыз, нәубеттегі сюжетіміз де сондай өзінің әжайып төретпелері менен халқымызға қызмет етіп атырған, және де олар халық хақиқатында дарамат тауып отырған қаял қызларымыздың бірінен тайырланды. Мархамат, біргелікке тамашалаймыз. Бүгінгі күнде хаял қызларымыз шаңырақта перзент тәрбиесі менен бірге өзлерінің қызығушылығы бойынша кәсіп өнерді меңгеріп, қожалықтарына қосымша дарамат кіргізуге әрекет етпекте. Бұның үшін елімізде имканиятлар да жетерлі.
Hakikatında da soğuk yılları hayal kızlarımızdan bentliğin temeliyev. Olar da kasıp, önerge, ispermelikke bağdarlauğa ayrıqşa etibar kıratılıp gelinbekte. Nöks kalası Nauqanbaq Mekan Bukuralar Jiyna Turğunu Anarxan Satullayeva da memleketimizde hayal kızlar uşun jaratılıp atırgan ken ımkaniyatlar menen jeñiliklerde neticeli paydalanıp, özünün kol önerin biraz kengeytuge erişti. Dekarınan tuğulgan kün, toy basqa da ilajlarga dekorasiya kuru, bezeu hizmetin körsetip jatırgan zamanlasımız dastlep öz jakınlarının kuanışlı küllerinde hizmet körsetken bolsa, keyin ala onun buyurtpaşılarının sanı kün sayın artkan. Tınşılık tarafında jımış jasadım. O jere köp tajiribe arttırdım. Осындай курсларда оқыдым. Сабыннан гүл жасау, декорация жасауды үйрендім. Осындай әйел-қызларға берілген имканиятларын пайдаланып, кредит алып, декорация жұмысын басладым. Осы жұмысты декорынан күйеуім, балаларым менен бірге істеп отырман. Қасыма тағы бір екі қыз-келіншекті жұмысқа алдым, үйрету мақсатында. Олар да бүгінгі күнде өздерінің шаңырағына дарамат кіргізіп отыр. Осы өнердің арқасында. Алдыма қойған мақсатым келешекте осы жұмысты кеңейту, цех ашу, адамдарды жұмыспен бәнт ету, халқымыздың жақсы күндерінде тойларында қызмет ету. Көпшілікке бұл майда өнбейтұғын жұмыс болып түйілуі мүмкін. Бірақ қандай да бір әжайып сұлу көріністі пайда етіп болып, өз ісімізбенен мақтанамыз. Зейініміз ашылады, һәм бұйыртпашыларға да ұнап, олардың мінеттаршылығын білдіргенінің өзі де бізлер үшін жетіскерлік дейді қаһарманымыз. Хақиқатында да инсан қолы гүл, аз ғана ынта, әрекет һәм тынымсыз мінет жақсы дәрімат табудың дерегі. Сол сияқты замаласымыз Анархан да бұл өнері арқалы өзі жасап атырған аймақтағы көпшілік хаял қызларға өрнек болып келмекте. Азиздер, ассаламу алейкум, Қарақалпақстан көрсетуін тікелей эфирде студиямыздағы мейманымызбен давам етеміз. Енді бәрібір де студиямызға мейман келгеннен кейін, яғни дөрөтуші инсан келгендіктен ықыласпендіміз ерте таңнан олардың үзінділерінен, яғни атқарулыларынан көбірек күтеді. Және бір қаһармандық, батырлық дастанынан үзінді естісек. Онда Алпамыс дастанынан үзінді айтып берейік енді. Рахмат. Әне сонда Алпамыс Қаражанға қарап, атыспақ керек пе, еш шабыспақ керек пе? Бұнша неге батырасаң ене қар? Алсаң өлтіріп, ал баршын ярымды берсең егіленбей бер савас жайдың дерегін деді. Сонда Қаражан, пай бәтше қар, бұл бала батырып қайтама деп тұрсам маған атыспақ керек пе, еш шабыспақ керек пе деді ғой. Бұған атыспақ керек десем, сенің жұртыңа келдім дер, маған мейман болдым дер. Uzaqda turib oqatsaq, qolı pətli bolsa, özü mergen bolsa, jan şırağıma tiysev. Bul dünyada armalı ölüp ketermen o. Şappattay balan jergesinin minnesi var dep, Qarajanın qiyalına bir menmenlik geldi. Hayratka, yekevi taudun karnında.
yanında birbirine at koydu, karşılaşıp karadı, şakağa kolları saladı. At üstünde ağlısın ey şakağa kolları salısı. Birevi arman tartadı, birevi berman tartadı, at kuyruğu verildi, avray koldan verildi. Екі батырдың күшіне шыдай алмай атлары таудың қара тасына уай тезерлей беріп шығылды. Аттан жерге түседі, сауыттың бауын дізеді. Екі бірдей батырлар күреске өзін күзеді. Karajan çıktı şep jaktan, kalpamız çıktı on jaktan, birbirini şuurdu, iki palvan penjurdu, tekindeyin tresti, kora haz dayın jolusu, keyin keyin şegini bey koşkarda kelle, tasmasına. Тауазыңыз шаңлай берсін дейміз. Ха, Клеония, сізбен және де сөйлетімізді давам еттірсек, білеміз, сіз жыраушылық өнері арқылы сол жас аулатқа сол қобыз саз аспабын үйретіп келмектесіз. Өзіңіз де бірнеше жылдардан берлі сол шұғылданып келесіз. Енді жетіскенлікңіз де бар болса керек. Әлбетте жетіскенліктер баршылық. Енді бәрін бір жеттен айта берсе, таусылмайтын қайла. Мысал үшін Şirau baksılar hem ağınlar körük tanılağında sayılı birinci oranda iyiliğimiz. Yendi tağı da bir respublikalık körük tanılağlarda bir neşi sayılı oranlarda aldık. Albatta bunda jetiskeliklerden varlığı öz-özünden bolmaydı. Bunun ardında kanşama meniyet sonday ustazlarının bergen bilim tajiribeleri jatadı. Su oranda ustazların sakında da söhbetlesek. Ustazım kolma kobuz alıp ıslatkan kobuzdı birinci şenlik piyaz buladı. Al ülgün ustazımız, ata ustazımız Bakbergen Sırımbet kolunda terbiye aldık. Hem de jüde köplügin nama hem koskılarda destanlardan üzündüler üründük. Өзі бұл тарауға кіріп келуіңізге кім түрткі болған? Қызығушылық қашаннан пайда болған? Қызығушылық не қылдейді? 6-шы класс кезде Алпамыс дастаны жазылатын еді. Сол Алпамыс дастанын оқып, еліклеп жырауларға телевизорлардан көрдік, радиолардан естік. Соларға еліклеп жыр дауыс шығарып өзімізше сөйтіп Сол қызық басылған кезіміз. Қайқатында да сол Қарақалпақ халқының дастанларын оқыған сайын оқығың келеді. Оның сол ажайып битакрар қатарларын есіткен сайын инсанның ескісі келеді. Егер қарсынмасаң, сізден және бір жыр атқару естісек. Мейлі. Терме толғау атқарып бере ғой, толғау. Şabar tarlanın yesiginin haybatı kırıklıday haybatlı ata ter karışık etkin sol atağa miyassar su tülesin süt bergen süt tülesin al bergen ayallap kolda hay bergen ana ter karışık etkin Thank you.
anağa, Miyassar hem kanatın, kuyruğun yekki küsün, Nevşanlı şarşağın şirdi, hem almaz ını hem der karışık etken ayı. Sol ınıge, Miyassar alısa bolsa, para orın şahında bolsa, sorarın görmeyip bulmaz, para orın kanala suğan, naşarın sinli hem ter karışık etken ayı. Sol sınlıge, Miyassar akmanlay badan, kabaklı pestim murun, budaklı şaşpavları, şaşaklı şanağı tolgan, bonşaklı uzun boylu, ken kuşaklı hem tel boyuna, şarasxan sevgül yar, ter karışık etken ayı. Sövgülge, kula uyup alsan kolun, kaldırgan süysen mirim, kandırgan meyman kelse, kötkendey şuğurup atın, tutkanday adam isatın, meyvasiye hey, sürüye ter karı, şigitkine. Жайып атқарылып болды. Өзің мәлли саз аспаптарымызды атқарылған харқандай нама, харқандай саз insanның шан дүниесін тербейді, өзгеше сезімлерге бөлейді. Міне осындай ажайып қаласмендерімізге кеулік ипат нам ете алдың. Сенді алдасы дейтін ғой, режелер хақында да сөйлетсек. Алдында істейтін режелеріміз хақында айтатын болсақ, қобыз саз аспабын дүние жүзіне таныту, һәм де келешекке жеткеріп беру, һәм шәкірт даярлау. Үлкен мақсатымыз қобыз саз аспабын намаларын өзгеріссіз һәм де толық сап таза халында жеткеріп беру келешекке. Ниетіңіз жолдасыңыз болсын дейміз. Әлбетте, жұмыстарыңызда, оқуларыңызда табыстар тілеп қаламыз. Атқарылу үшін, ажай совет үшін айрықша мінеттаршымызды білдіреміз. Және де үлкен жаңалықлар менен студиямызда күтіп қаламыз. Деке әзір Хабзаматта ассалому алейкум Қарақалпақстан көрсетуіне ажыратылған уақыт та өз жұмағына жетті. Келесі саларымызда көріскенше сау саламат болың. Аман болың әзір.